Айсара тете, қалайсыз? Қалайсың, Күләш? Жақсы, өзіңіз. Не істеп атсың, пысығың ұстап жатыр ма? Ой, Сәбіттің футбол күсі сол. Бір футбол күсі жоқ па? Айттыңыз. О, орамал қолда. Сізде современный болып астапсы мен құсап. Жоғы, енеміздің ене жақындағында тағы баламыз, орамамыз. Қатырыс. Не ғой, не сұрайын деген мен? Сұраңыз. Енді мектепте істейсің ғой сенде? Жаңалықтың бәрін білесің. Ана, директор қайдан келіпті? Директор ма? Ауданнан келген дейді. Сол жақта мектептің завучы болыпты. Не ма, қатынап істей ме екен? Жоқ. Қатынағандайына Саматтың үйі бар емес пе, Самат ағаның ауылдың шетіндегі. Ұлын алып қойған. Сол үйді жалдап тұрып жатыр дейді. Өзі негізі тұрмыс құрмаған, әке-шешесі сол ауданда тұрады екен. Кәрі қыз ғой, бір сөзімен айтқанда оқып-оқып қалған ғой. Кім біледі енді осы ауылға келіп бір жігіт табамын деп жүр ме екен. Ойбай, Самат ешкімге үйін бермеуші еді ғой. Бұдшытын шығарады, бүйтеді, сөйтеді деп қалай беріп қапты. Енді әкім сөйлескен дей ма, бірдеме дейді ғой. Біздің әкімде қатын көрсе көз жанып кетеді ғой әйтеуір. Өз жалғыз басты болса, кәрі болса енді ой бір құдай бірдеме береді деп жүрген шығар ол да енді. Дәмеленіп ше. Қойыңызшы сізде бар ғой енді. Қойыңызшы. Әкімді білесіз ғой, қатыннан бір ауыз сөз аса алмайтын. Қой айналайын, еркектерге сенбеңдер, осы мен сендерге айтатын ақылым. Еркекке бәрібір ол қатын көрсе болды ол. Ешқандай лауазымына да қарамайды. Енді біздің Сәбитке кім қарайды? Не әкім емес, не директор емес Қылышбай ағай сияқты. Не завучта емес, жай ғана физрук. Ешкім қарамайды ғой. Неменеге осы байларыңды төмендетесіңдер сендер? Сен қарап жүрсің ғой. Басқа елде не? Бір жерің кем ба не? Қатырасыңдар осы сендер. Вообще сенбеңдер еркекке. Жарайды кеттім мен. Ана бөлек шықсақ та қазанымыз бір болып жатырмыз ғой. Ебіл-дебіл болып екі ортада жүреміз әйтеуір. Асылым ол қатырмайды ғой іштен кейін. Апамның ар жағынан шығып, бер жағынан шығып тамағын жасап бердім сен.